Ресейдің Челябі қаласында өткен 14-ші өңіраралық форум аясында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Ресей басшысы Владимир Путин кездесті. Жыл басынан бері Қазақстан мен Ресей арасындағы тауар айналым 10 миллиард ақш долларына жетті. Өткен жылмен салыстырғанда өсім 31%. Ресей экономикасына қазақ құйған инвестиция 3,32 миллиард долларды құраса, орыс кәсіпкерлері Қазақстанға 10,96 миллиард доллар салған. Тауар айналымының басым бөлігі аймақтар арасындағы өзара саудаға телулі. Ресейдің өндіріс нысандарының дені Қазақстанның барлық 14 облысымен байланыс орнатқан. Өңіраралық форум аясында екеуара кездескен қос президент аймақаралық жиынды жыл сайын өткізіп отырудың өзектілігі орасан екенін атап өтті. Челябинск очень связан с моей металлургической молодостью. Я бывал почти на всех крупных предприятиях здесь в свое время. Магнитогорский металлургический комбинат, флагман металлургии не только Советского Союза, но всего мира. В то время давал 20 миллионов тонн стали, ни один завод в мире столько не производил. И мы учились, приобретали специально здесь. Челябинский тракторный завод, трубный завод, многие предприятия. Это грандиозный центр такой, я с удовольствием приехал. И надо вспомнить, что в 2002 году именно здесь мы договорились, что мы будем каждый год проводить межрегиональные форумы. Межрегиональное наше сотрудничество, оно основа экономического сотрудничества, которое, вот, несмотря на трудности, растет за последние 9 месяцев. Товарный обмен между нашими странами возрос на 31%. И я знаю, что наши министерства сегодня поработали над 30 соглашениями межрегиональными, 10 межправительственных соглашений подпишем. То есть каждая встреча – это веха, это решение крупнейших задач. Уважаемый Нурсултан Абишевич, уважаемые друзья, коллеги. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, Челябі қаласына қош келдіңіз. Сізді еліміздің индустриалды орталығында қарсы алғанымызға қуаныштымыз. Бұл сапарыңыз екі елдің байланысын бекемдей түседі. Тақылеттес өңіраралық форумды өткізу сіздің бастамаңыз екені баршаға белгілі. Және ол жүйелі жүзеге асып, өз жемісін беріп келеді. Сәйкесінше бұл форум нәтижелі өтеріне еш күмәнім жоқ.